женевада сирияның конституциялық комитеті жұмысын бастады мақсат елде конституциялық реформа өткізуге дайындық жүргізу және сол реформа аясында сирияда сайлау өткізу біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысы антонио гуттерештің мәлімдеуінше бұл жиын барысында таяу шығыстағы мәселенің күрмеуін шешу үшін сирия үкіметі алғаш рет оппозиция өкілдерімен кездеседі оның қатарында күрт жасақтары мен сирияның демократиялық күштері де бар барлығы 150 делегат тараптардың қызығушылығын қорғайтын болады комитеттің алғашқы отырысы елдің солтүстік шығысындағы шейленіске қатысты өрбіді түркия иран ресей елдерінің сыртқы істер министрлері келіссөз жүргізді осы орайда Чавуш оғылы өңірден күрт жасақтарын көрсек олардың дереу көзін жоямыз деп мәлімдеме жасады as of today russian ресейлік тарап қауіпсіздік аймағынан күрт жасақтарының кеткенін мәлімдеді әрине бұл жаңалыққа сенеміз өйткені өңірді ланкестерден азат ету жұмыстарын бірге жүргіздік келіскенде операцияны тоқтаттық дегенмен сирияның солтүстік шығысынан күрт жасағын көретін болсақ ойланбастан көзін құртамыз